парақтап жимайлап жазған шумақтар, салқын самалды кеш құлақ маздап жанып жырақ тұр. Сағаттар апталап жылдар минуттар, жылылық пен екеумізге қарап тұр. Бара бара бауыр болып туыс болып кетерміз екеуміз. Ал әзірге сезім жайлы талай талай қыз күй кешерміз. Жаңа жаңа армандар мен белестерден өтерміз жетерміз. Жалғыз емес біз, өйткені бұл өмірде екеуміз. Бүгінгі күн бір мазасыз күн болды. Гүлмира апай да ауыз жолымен сөйлей береді, шаршап кетті. Мен де дегенім ғой. Қойшы, қайта профессорға айтыңыз, ауылда болмаған дұрыс болды. Ауылда болса түбірдің асты үсті деп миды ашытады. Е, онда былай істейік, қай үйге кіреміз, мен тамақ істеймін, PlayStation ойнаймыз, сөйтіп шаршағымызды басайық. Қалай? Жарайды. Е, біздің үй ме өзі? Профессорға келген жер. Келе сала кір жуған ба? Иә. Е, мүмкін директор апаймен татуласып, сол кісі шығып кеткен шығар. Қуаныш, сендегі сұрақтарыңның жауабын үйге кіргеннен соң білеміз. Жарайды. Ой, балапандар, қалдарың қалай? Балапандар? Қуаныш, саған түк өзгермегенсің. Сондай сөп сүйкімді. Досымен таныстырмадың ғой. Қуаныш. Аттасыңдар ма? Қандай керемет. Тамақтарыңды жасап, киімдеріңді жуып қойдым. Кешке жақсылап монша жағамыз. Жарай ма? Айтпақшы, әкеңмен амандас. Жүр. Жаным сұлтан бұйған түріменен. Әкеңмен амандас? Анау кім? Мәжит, кімді алып келгеніңді қараш. Дым өзгермеген, е? Тура суреттегідей. Сол баяғы Қуаныш. Топ-томпақ сүп-сүйкімді. Әке? Әй, балам. Бас, келем деп ескертпедіңіз. Қалың қалай. Енді жоспарда болған жоқ, бірақ аяғасынан келіп қалдық. Әсем, бұл менің баламның досы Дархан. Міне менің балам, Қуаныш. Уәлейкумассалам. Мен ғой Қуаныш. Бәсе, бой неге аласа деп қоям ғой. Өз баламды танымай қалдым ғой. Қуаныш қой. Қандай өз баламды? Балам, сен біздің енді осы үйге келген себебіміз де осы. Әңгімені аяғына дейін дұрыстап тыңдап ал. Кішкентай бала емессің. Колледжде оқып жатсың. Енді бұйыртса, сен де үйленерсің. Біз Әсем екеуміз... Жалғыздық енді Құдайға ғана жарасқан ғой. Екі жарты бір бүтін дегендей, Қуаныш, мен сенің анаңның орнын баспаймын. Барынша енді анаң болуға тырысам. Сонда сіздер үйленейін деп отырсыздар ма? Дархан. Енді екі жарты бір бүтін бір отбасы деп өздер айтып отыр ғой. Заттарыңды жина. Кетеміз. Не ақ тұрсың? Жүр. Сонда бұл екеуін үйленейін дегенде менің нәлім ба? Балам. Мәжит, сен уайымдама, ол әлі жас қой. Уақытты өте келе бәрін түсінеді, қабылдайды. Апа, не болды? Ештеңе. Thank you.
осылай құрдық. Не болды? Істей алмадың ба? Болмады. Қатырам деп кеткенін қайта? Қатырам деп ойлағам ғой. Қолымнан келмеді ғой енді. Басқа жаңа қазандық алу керек. Ақша жоқ, Қайрат. Қызықсың ғой? Қайдағы жаңа қазандық саған? Мен емес, сен қызықсың ғой. Мен өзіме сұрап жатқандай. Енді істей алатын болсам, істемейін ба? Қош, істей алмайсың сен. Қолыңнан түк келмейді. Онда басқа адам табыңдар істей алатын. Менен артығы болса. Табам. Табыңдар. Істетіндер сөйтіп. Сәуле қалаға кетіпті дейді. Қызын оқудан шығарып жүрді дейді. Әй, не қыл үшіндерек көшіп қонып, а? Саумасын. Профессорға үйіне бара жатырмыз. Ана, қуаныштың үйін бітіріп енді сонда кетіп бара жатсындар ма? Жарет, біз асығысып жүре берейік, а? Қуаныштың әкесі қаладан келген ғой, өз жағыз келді. Дархан, келе жатырм. Әй, дамыдан етіп кетті? Қуаныштың әкесі деді ме? Ойбай, Мәжит келді. Мәжит келген қыз кеттік бол. Бол, бас аяғын. Ай, қызау, ай, қыз. Ай, қайдасың? Қайдасың? Қайни? Не болды, не болды? Қайни? Бауыр жақ пісіп жатыр мен. Сен пісіп. Әкел, әкел, Не болды? Уақыт жоқ. Бар, киімдерің қайда, бояуларың қайда көрсет маған. Ей, сендерді жылан шақты ма, не болды жүр? Міне, опа. Ойпырмай, болмайды. Күтір жұрасын. Болда болмайды. Не, мені сөйлеңдетіп. О, манау. О, бас күтір. Ай, міне, осы келіп тұр. Жарасады саған. Ей, сендер не болып жатқанын түсіндіріңдер жүр? Мәжит қаладан келді. А? Мәжит кеп па, қашан? Не, Мәжит кеп па депін ғой. Келсе келе берсін. Мен онда шаруам жоқ. Бергіш, бергіш, бергіш. Не болды өзіңе бұл қан талқан болып, а? Әй, осы жасыратқан жақсылықтың бәрі сенің қамың үшін. Осы уақытқа дейін біз саған бір жамандық жасап көрдік пе? А? Не болды саған? Жоқ енді, не істеп жатқанымды түсіндіріңдерші менің өзі. Ой, ой, мынаны қара. 15 жаста қыз құсап ештеңе түсінбей қапты. Әй, Мәжит қаладан келді дейін. Ол жалғыз, сен жалғыз, екі жалғыз бір бүтін болып, әй, сабақ дейіне сәтімен пайдаланып кетпейсің бе осында? Не, мен сендерден күйеу сұрадым ба, не? Бәрін орнына барып бар. Бергесі, не болды еш саған, а? Не болған? Мәжит деген жігіттің төресі ғой шіркі. Әттен, әттен, досекеңді сәл ертерек кездесіп күйге шық қоймағанымда өзім басын шыр айландырып бар ғой тиіп алатын едім. Ай, қазір жүретінен ғой, ай, бұлқ, сұл, бұлқ, сұл кет, езуімен деп күліп қойып. Баян, айтарында айтып болдың ба? Болсаң ана киімдерді шкаф қапарып салып қой. Маржан, шық! Тастана бар ұсақты, шық мына жерге. Не, мен сендерден күйеу сұрадым ба? Масқара, ұят сұмдық. Баян, сен Бағила әпке сияқты адамды көндіре алмайды екенсің. Бұл жағдайды барып, Бағила әпкеге баяндайық. Сол кезде көреміз, көнбейтін адамды. Дұрыс айтасың. Бағиламен сөйлескеннен кейін көреміз бұның қалай сайрайтын. Кеттік жүр. Иә, жүр. Қыздар, тоқтаңдаршы. Жарайды, барайын. Дархан, бос тез-тез. Ертерек ойын бастайық. Мен үйге кетуім керек. Мә, ана профессор ағайын жөмкісі ауырыр ғой. Не істеп жүрсіңдер мұнда? Біз көшіп келдік. Көшіп? Иә, көшіп келдік. Профессор ағай бізге рұқсат берген. Біз енді осында тұрамыз. Қайда профессор ағай, тоқта. Бұл жерде мен тұрам. Заттарыңды алыңдар да үйлеріңе барыңдар. Болмайды, Гүлмер апай. Біз белгілі бір саяси жоспар бойынша айтқанымызды орындату үшін осында көшіп келдік. Айтпесе?
Айтпесе, үйтпесе деп мен мұйымды қатырмай басқа үйтабыңдар. Саясатпен алсасындар ма, басқа мен алсасындар ма, өздерің білесіндер. Егер онда бізді көріңіз келмесе, басқа үйге көшіңіз. Бізді көрмейтін боласыз, біз сізге көмектесеміз. Мен айтарымды айттым, мен келгенде өздерің түгіл заттарында болмасын. Ұқтың ба? Дархан, тезбетші, бастай. Кәс. Кел, отыр. Қайны, қалың қалай? Мәжит, қашан келдің? Бүгін, таңертең, қалың қалай? Жақсы. Сәйше жүрсің ба? А, мен борсақ түсірген ғой. Саған дәмін көрсін деп, енді қарның ашып жүрген шығар. Ой, рахмет. Несіне өре болдың? Ой, жоға несіне өре болған жоқпын енді. Енді жолдан келдің. Үйде ешкім күтіп отырған жоқ қой деп, сол үшін. А, Ғайни, мен. Мәжит, үйге қонақ кеп қалған ба? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Ауылдасымыз Ғайни қой. Ес, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Ғайни, танысып қой. Менің келіншегім, Әсем. Танысқан ма өте қуаныштымын? Е, менде. Ғайни, Әсем кәсіпкер. Өзінің ерекше жұпар рейс сабын шығаратын шағын кәсіп орны бар. Алдағы уақытта да сол кәсіпті дамытсақ па деп жатырмыз. Қолынан келмейтін жоқ. Кәсібінде үйдіңде шарбасын домалатып. Жақсы. Қойыңызшы отағасы. Шын қойын. Кімнің әйелі кәсіппен айналысып жатыр? Айтшы. Кәсіп істесе үйінің шарбасы тоқтап қалады. Үйінің шарбасын істесе кәсіп ақсайды дегендей. Иә, ол рас енді. А, Ғани, бауырсақты сіз әкелдіңіз бе? Өзіңіз пісірдіңіз бе? Дамын көрсем бола ма? Енді сіз сияқты кәсіпкер адамға бұндай бауырсақтың дамын көру ұят шығар. Сіз бұдан да керемет бауырсақтың дамын татуға лайықсыз. Танысқаныма қуаныштым. Ауылдасымыз. Ғайны. Кірім түйінейін. Гүлмира Ернарғызы. Қайрат келіп, қазандықтың хабарын айтып келді. Болмайды деді. Ақша жоқ екен білем, бірақ айтуға міндеттімін. Қыста жылусыз қалмайық десек, онда бір мәнісін табу керек. Жылдыз, қайдағы қазандық? Өзім мына ауылдың бір түрлі тұрғындарынан менің басым қазандық болып жатыр. Сонда жылусыз қалуымыз керек па? Мен үйсіз қалып жатырым, біреумен ойлап жатыр ма? Қазандық менікі емес, аяна қайтыңдар. Бұл ортақ мәселе. Сіздің колледжіңіз мектептің ғимаратында орналасқан. Мен қазандықтың мәселесін шешу үшін, менің үйімдегі мәселен шешіп беріңдер. Сіздің қайда тұратыңызда менің шаруам жоқ. Бірақ мен жылы жерде отырғым келеді. Ай, бейл қыс суық болады дейді. Я, қарасай, күндеген. Ай, не болды? Мәж дүйінде мекен? Әлде ұйықтап жатыр мекен? Е, жап жас, су жаңа әскер, кәсіпкер кеншегін құшақтап тұрып ұйықтап жатыр. А, немене? Қайдағы келіншек? Әй, сен нақты мәжіттің үйіне бардың ба? Жоқ,
оның әйелі қайтыс болған қашан? Ия? Әй, әлде ана көрші Рабиға? Жоға. Қаладан бос келмейін деп ала келген ғой. Мақтағанда бар ғой, аузын суырып тұр ғой. Анау да отағасы қойыңызшы, о не дегеніңіз деп майыс. Таңсық қой, аты әсем дегенде бар ғой, кірерге тесік таппадым ғой, тесік болса сыйсам да сыймасам сол тесік кіріп кететін едім. Туф, ят болған екен, е? Я, ят болды. Боянып, сыланып, жет барғаным, қайсасқаным, оны мен қоймай, мә, деп, бауырсаға бар, бәріне кінәлі осы екеуің. Бар, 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 кейін, кейін, мәжет келді, бар, бар, деп. Үйімді отыр едің құттып тұрыс. Екеуің мені желкілдетіп, бар, бар, деген. Енді біз қайдан білейік? Мәжеттің келіншегі алып білетін. Білсек сені жібереміз бе? Соны айтам. Сенен есіп тұрған жоқпыз ба келіншегі келгенін? Кәсіпкер дедің ба? Қандай кәсіп екен айлансатын? Әсем. Жупаристі сабын шығаратын кәсіп орны бар дейма. Енді қуана беріңдер. Жұпар аңқып жүресіңдер. Әй, сабын? Әй, сабын шығаратындар осы көп емес пе? Соны айтам. Айбырақ бар ғой қазір. Әлеуметтік желіде не сатпайды? Бәрін сатып жатыр ғой. Адамның жанынан басқаның бәрін сатады. Алдында бір парақшаны көріп қалған. Ана сабын бар ғой. Оу, дай қымбат қыздар бар ғой. Әй, айналайындар бар ғой. Кешіріңдер бар ғой. Ана сабынды алғанымша теке сасып жуынбай жүре бергенім жақсы. Қой сенде. Әй, ол егер керемет сабын болса қарайық та өзің парақшасы бар ма екен? Оны бар ғой. Ана біздің Жазерке жақсы біледі. Олар ана әлеуметтік желінің жілігін шақ майын ішкендер ғой қазір. Әй, Жазерке, әй қызым, бергеші. Қайта жүріс. Жазерке. О, қыздар, жиналып қалыпсыздар ғой. Ой, қайтесің. Сен маған ана әлеуметтік желіден ис сабын сататындардың парақшасын тауып берші. Қалай табамыз оны? Жупарист. Жупарист дей ма? Иә. Қарашы. Оп-оңай ғой. Қазір тауып беремін. Иә. Ис сабын деп жазасың мына жерге. Сонда бірнешеу шығады міне. А, көп шықты, көрдіңіз ба? Ойбай. Қайсысы? Кім еді жаңағының аты? Мәжит. Ой, әйелін айтамыз. Әйелін айтам. Кім? Әсем. Иә, Әсем деп жазшы. Әсем. Міне, екеу шықты. Қайсысы? Бес-бес мен көрейін. Ей, мынау соның өзі ғой. Тұрып өзі. Қане? Ойбай. Ей, мынаның түрін жасанды ғой. Иә. Негіз бар ғой. Мынандай парақшаға мен сеніп тапсырыс бермес едім. Ашылғаны азақ уақыт болған. Небәрі екі ақ суреті бар. Алаяқтар болуы мүмкін. Тағы қандай көмегің керек? Болды, болды, болды. Бара бер, бара бер. Турасын айтып тұр. Алаяқ. Әй, мен алыстан сезем ғой. Мынау алаяқ. Е? Көр де тұр. Ана Мәжиттің басын бірақ айландырып алған ғой. Әй, мынандай сұлу, мынандай қаншайым тұрғанда. Анаған қарай ма Мәжит? Иә. Ой, ой, қарашы міне. Апа, не істеп жатырсыз? Кедергі келтірме. Маңызды шаруа істеп жатырмын. Көмек керек пе? Керек жоқ. Бәрі біткен кезде келіп көріп таң қалсаң болды. Айтпайым десеңіз өзіңіз біліңіз онда. Менікі не шаруа дейсің? Отбасының қамы ғой. Мен ешкімді ренжітпей, ешкімді шеттетпей, бәрін бір шаңырақтың астына сыйғызсам деймін. Сыйғыз алмайсыз ғой бәрібір. Енді біреу болмасын, біреу сыртта қалады дегенім ғой. Бағиланы білмейді екенсің. Неге сонша әуре боласыз, апа? Біз мақсат екеуміз қалада тұрайық дегенге көнсеңізші енді. Сен білесің бе?
біздің үйде ешқашан болуы мүмкін емес деген бір нәрсе бар. Айтайын ба? Айтыңыз. Бағиланың балаларынан бөлек тұруы мүмкін емес. Ұғып ал. Мәжит. Мәжит. Үйдемін, үйдемін. А? Ой, Жылдыз, қалың қалай? Амансың ба? Бәрі жақсы. Кел отыр. Жоқ, мен тығы шарбым келдім, Мәжит. Сен кел дегенді есте сал. Бірден осында қарай жүгіріп келдім ғой. Е. Мектепке қарай жүр тезірек. Ана қазандықты сеннен басқа ешкім жөндей алмайды. Жүр тезірек. Мәссаған. Мәжит сен тек әйелдер ғана іздеп келеді екен, е? Жылдыз, танысып қой. Менің келіншегім Әсел. Солай болып қалды ма не? Құтты болсын. Бақытты болыңыздар. Рахмет. Айтқаның келсін. Әсем, танысып қой. Бұл Жұлдыз. Тығыз шаруамен келген екен. Соны айтып жатыр едім. Жоқ, енді егер бұндай жағдай болып жатқан болса. Не болып қалды? Мектептегі қазандық істен шығыпты. Соны жөндеу керек екен. Қанша төлейсіздер? Төлегенде оның алдында да Мәжит жөндеп беретін? Тегін? Қалай тегін? Қазір тегін еш нәрсе жоқ қой. Еңбектің ақысы төленуі керек. Мәжит. Жерет. Жолды, Әсем, не керек енді соны? Мәжит. Сен еңбектен есің, ақысын төлеу керек қой. Сосын бар қой, тегін істеуді қою керек қой. Мен сен үшін тұрсып жүрмін. Әкемді түкте түсінбедім. Мен оның жағыз боласын бұл. Алдынала ескертсе қайтеді. Ештеңе деместен ертіп кетті ол. Сен алдымен әкеңмен отырып сөйлеспедің бе? Оның да өз себебі бар шығар. Сөйлеспек түгіл түрінде көрім келмейді. Олай болмайды, Қуаныш. Әкеңнен безініп қайда барасың? Сен оны түсінуге тырыс. Оның сенен басқа, сен одан басқа ешкінің жоқ. Оның енді әйелі бар. Қырсықпаша. Қателіксіз адам болмайды. Керісінше, сөйлес, ренжігеніңді айт. Ол да мүмкін не үшін айтпаған түсіндіретін шығар. Мен сені қолдайды деп отырсам, не айтып отырсың? Мен сені әрқашан қолдаймын. Бірақ бұл басқа жағдай. Мен сенің әкеңмен араз болғанын қаламаймын, Қуаныш. Ол дұрыс емес. Саған жаным ашығасын дұрысын нұсқап отырмын ғой. Демек, татуласқаны дұрыс деп отырсың ғой. Есіңде болса, тура сенің басындағы жағдай менде де болған. Бәрі бітіп, өтер өткесін сырт көзбен қарасам, мен істеген таза балалық болған. Бірақ жанымда сендер болдыңдар. Дұрыс бағыт бағдар бердіңдер. Біз қазір бақыт отбасымыз. Бағила әпке қалайсыз? Төреш, амансың ба, балам? Аман, әзен. Апа, не істеп жүрсіз? Жер. Жер іздеп тұрмын. Қандай жер? Үй салатын. Кімге? Әнелі екеуінге. Олар басқа жерге айдап қайдасыз? Міне, тұр ғой аула. Аулаға не сен? Охо! Бағила әпке, сіз білмесеңіз мен айтайын. Міне, қараңыз. Мына жерде кіреберіс есік. Кіргеннен соң сол жағында киім ілетін,
астында аяқ киім қоятын тұрады. Оң жағында керемет айна бар. Айнаға қарап боянып алсаңыз болады. Содан соң ар жағында жуынатын бөлме, дәретхана. Ал оң жағында киім ілгіштен соң ас бөлме болсын, ә? Содан соң алдымызда дәліз болады. Ұзын дәліз, ұзын дәлізбен келе жатқанда сол жағында теледидар көріп, шай ішіп демалатын бөлме. Оң жағында жатын бөлме, жатын бөлменің қасына тағы да екі кішкентай жатын бөлме қоссақ болады. Тамаша. Мақсатбек пен Мақсат Гүлдің бөлмесі ғана екі. Болды, болды. Енді осы жерге үй салам. Қашан? Ертең. Ал, құтты болсын үйлерің. Қандай құтты болсын? Тыныш тұрмайсың ба? Нең бар, жатын бөлме кіре берсін, арық бөлме деп. Несін уайымдайсың, Мақсат? Құрылыс па? Өзің көмектесем қосаған. Кетші. Біздің өмірімізге араласпаш, кетші. Е, сен арам ойнап отырсың? Қалай арам ойнап отырмын? Код теріп алған сияқтысың сен. Қандай код? Қара, тебедім мен саған, тебедім. Қара, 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 салам. Жеп, жеп, жеп. Салам, салам. Ойласаңшы. Құл ол? Тұр қолым ол. Сақан, сақ, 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 тебедім. Йо, Гүлмен апай, не істедіңіз? Шығыңдар. Қайда? Қайда барсаңдар, онда барыңдар. Заттарыңды алыңдар да кетіңдер. Біз қайда бармаймыз? Бұл профессор ағайдың үйі. Біз профессор ағайдың рұқсат аламыз. Басқа баратын жеріміз жоқ. Сенші, сенің өз үйің бар емес пе? Кешіңіз. Е, отыр, отыр. Бұған тиіспеңіз. Бұл маған келген қонақ. Әлде Бағиланың кім екенін ұмытып қалдыңыз ба? Құс. Құс, құс. Мақсым ғой. Гүлмира айналайын, сен оларға ренжіме. Балалар ғой енді, өздерінше болып қабылдаған шешімдерінің түрі сол. Енді сен далада қалмайсың, қорықпа. Ел болып, жұрт болып реттейміз. Тыныштық па? Бұның не сенің? Неге амандаспайсың? Сәлем, Төреш. Саған келдім. Маған? Не үшін, не шаруамен? Өткенде үйленем деген әңгіме ше? Қандай? Қай әңгіме? Мен саған үйленемін. Мен жігіттердің сұлтанымын, төресімін деп келген жоқсың ба? Жай, түсініспеушілік қой ол. Жоу, Төреш. Ондай сылтау өтпейді. Сондықтан міне заттарымды алып келдім. Шошы кетті. Сіз ренжімеңіз, ә? Екеуіміздің арамызда сонда бір әңгіме болған. Қажындап десең деген ой. Бәрін түсінем. Шайын іше ғой. Қалай өз, неге алып кетті? Заттарымен келіп алған іс. Үйленеміз дейді ол қалай. Ол мен... Жоқ. Ол мен... Олай болмайды. Гүлмира, сен мен... Ау жаным, екеуміздің бөлмеміз көрсетін кеп тұрма? Жоқ, бөлме дегенде не ғой, Гүлмира? Заттарымды қайда апарып орналастыра берейін? Гүлмира, мен үйленуге дайын емеспін. Қалай дайын емессің? Өзің бастадың, енді өзің аяғына дейін жеткізу керексің. Енді Гүлмира, адам бірден үйлене қоймайды ғой. Құдалық болу керек, сырға салу, арқан керу, құйрық бауыр асату, соның барлығы өткеннен соң бірден үйлене қоймайды ғой енді. Осының барлығын шешіп бір мәмілеге келгеннен соң үйленеміз, үйленбейміз. Жалпы осының барлығын шешіп алғаннан соң әрекетін жасайды ғой. Сонда
Сен мені құп тұрсың ба? Жоқ, мен сен құп тұрған жоқпын. Әзірге өз үйіме бара тұр. Ал менің үйім жоқ. Сенің отбасың, менің отбасым. Сендер қайда болсаңдар, мен де сонда боламын. Мен өзім бақытты болу үшін емес. Осы отбасын бақытты ету үшін келдім. Маған осындай келін керек. Аяна. Аяна да менің отбасым ғой. Әзірге соның үйіне бара тұр, сосын... Бастысы, сен маған үйленесің ғой, ә? Жоқ, үйленбеймін. Отағасы, шөлдеп қалған шығарсыз. Жаңа үйтілген айран алып келдім. Рахмет. Мәжит, үйді жиһазымен бірге сатамыз ба? Ол алатын адамға байланысты ғой. Егер бірге сатсақ, онда бағасына байқатпай қосып қою керек. Жиһазды ма? Иә. Сөйтсек сөйтейік. Қалай ойлайсың? Қанша қоссақ болады? Бізде жатын бөлме, ас үй, сосын төр бөлмедегі жиһаздар бар. 200 мың қоссақ бола ма? Ескі жиһаз кімге керек қазір? Қайдағы? Қазір ескіні жап жаңа қылып, пайдалана береді. Сосын ескі деп айтпаймыз. Былтырған ауыстырдық дей саламыз. Өтірік айтуға болмайды. Жарайды. А сосын, мына тракторды да сататын шығарыңыз, е? Бұны кім алады? Кім алады, нес? Алады. Менің трактормен айналысатын бір досым бар. Алдымен мына үйді сатып алайық. Сосын көре жатармыз. Ренжігенім жоқ. Енді келе салып, үйді сатамыз дегенді айтып жатырмын. Әсем, қуанышты ойлап басым қатып жүр. Нені сатамыз, нені сатпаймыз, оны ойлауға мұрша жоқ. Өй, неге уайымдайсың? Қуаныш біздің жоспарды білгенде қайта қуанады. Қуаныш ақылды бала ғой. Мұна ескі ғысқының не қажеті бар? Қайта бәрін жаңалаймыз. Енді мен барынша отбасымыз үшін тұрсып жүрім ғой. Иә, рахмет саған. Томпағым менің, жей ғой. Қарныңды тойдырып тұрып жей. Құдай бере сағау маған. Ай, айтпақша, заттарыңды алып келе бер. Сенің бөлменің мәселесін шешіп қойдық. Қалай, мен сонда төр бөлмеге жатам ба? Жоға, сен төр бөлмеге жатсаң, мен қонақтарды қайда қарсалам. Сенің бөлменді... Кейім үлетін бөлме қылып жасайтын болдық. Тамаша, табылған ақыл. Мен сонда кейімдердің ортасында Мақсаттың ыңғайлаған сәби бөпесімен бірге жатады екен, ә? Рахмет, менің қазір өзімнің бөлмем бар. Кең, айқайлайсың ба, ойнайсың ба, секіресің ба, өзің білесің. Жоқ, сен мен сөзімді бөлмеш енді. Біз сенің бөлмеңді өзімнің киімдерін үліп тұратын бөлме қып жасаймыз ғой. Мұна жақта жейделерің, мұна жақта шалбарлар, тура кинодағыдай ортасында костюмдарың үліп тұрады. Ал сен Мақсат пен Әнелдің бөлмесінде жатасың. Не? Мақсат пен
Жатпай мен мақсатпен немене жұтады екен мен? Мақсатпен. Әйелі бар мен мақсатпен жұтады. Жоқ, ә? Жоқ, олар бөлек жатады. Олар не жатады? Мақсат тағы да жатады. Бірдеген білдірді ма не? Ой, ақмақ. Осы жерден мақсат пен әнелге керемет қылып үй саламыз. Қалай? Солай ма? Түсінікті? Үй. Онда үй салып болғаннан кейін хабарласасыздар. Дархан, үй! Ей жаным, балам, баным ақылы бар дедім. Әке, жалғызсыз ба? Өй, балам, кел, жалғыз бұн. Әке, мен кешіріңші, енді қайталанбайды. Сен де мені кешір, балам. Сенімен ақылдаспаппын. Сен қарсы болады деп ойлаған жоқпын. Жоқ, мен ешқандай қарсылығым жоқ. Жай, балаға жаза қойыппын. Қуаныш, келдің бе? Ой, жақсы болды ғой, әйтпесе әкең уайымдап отыр еді. Шай ғой, тамақ салы. Қарын ашып қалған шығар. Иә, Мәжит, Қуанышқа үйді сататынымызды жоспарымызды айттың ба? Шай ғой. Асы үйге баршы бар. Балам. Біз мұна үйді сап қалып жатырмыз. Ақшасына қалада әсемнің кәсібін дамытпақпыз. Ақша көп түсіп дейді. Басқа үй аламыз. Сен оқу оқуйсың. Қалай өлесің. Анашым, сізге көмек керек пе? А, жоқ, мен мына жерді жинап, сені қарның ашты ма? Иә, қатты ашып жатыр. А, мен қазір бірдеңе пісіре қоям, е? Тұра тұрыңызшы, анашым. Мен бәрін білем. Байын апай мен Маржан апай неге үйге кеп жүргендерін де білем. Сіздің сәнденіп қайда барғаныңызды да білем. Әкемің сізге жазған хаты да маған мәлім. Мен кішкентай қыз емеспін ғой. Анау Қуаныш пен Айдана сияқты кішкентай емеспін мен. Бәрін де түсінем. Қандай да жағдайға дайынмын. Сондықтан сіз Мәжит аға мен қызым... Бұл әңгімені қозғамай қойыршы, өтініш. Сен бетші, барда шай қой берші, мен қазі келем. Бар ғой, бар.
Жақсы. Я, мен сені түсіндім. Сенің ауылдағы колледжіңе барғын келмейді де бірден айта салмайсың ба? Я. Жарайт, аман болсақ кезесеміз әлі. Сау бол. Құрып кеткір. Барсық. Данияр. Ашуылсың ғой. Ассалама ғалекім. Ернар Жәлдербек ұлы. Қалыңыз қалай? Жақсы. Өзің қалайсың? Болады ғой. Мұнда не істеп жүрсіз? Ешкім жұмыс қалмайтын. Зейнетке екі жыл қалған бұрынғы ректорын не істеуші еді. Серуендеп, өткен кеткенде еске алып, қыдырып жүрмін. Өзің мұнда не істеп жүрсің? Мен сол баяғы колледждің мәселесімен ашуын ашып алдық. Иә. Бірақ сабақ беретін мұғалім жоқ. Ашылмай жатып жабылудың сәлі алдында тұрмыз. Басым қатып кетті. Бастапқыда мұғалімдер тарту жөніндегі бағдарлама қандай еді? Ой, бастапқы жоспар атақты Данияр Дәуренұлы бәріне хабарласады. Колледжге мұғалімдер ағылып келеді деп ойлағанбыз. Ал қазір бәрі керісінше. Хабарлассам бастарын алып қашып жатыр. Қызық. Неге? Өзім де білмеймін аға. Айтпақша, сіздің мұнда басшылықта таныстарыңыз көп қой. Бәлкім сөйлесіп бір-екі мұғалім алдырып бересіз. Маған біраз уақыт бер, ойланайын. Бір-екі танысыма хабарласып көрейін. Егер тауып жатсам, өзің айтам. Тамаша болар еді аға. Рахмет. Амандықта жолығайық. Сау болыңыз. Рахмет аға. Кешкі ас сенен? Әлбетте. Мархабат.